Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз 3-ші сынып бойынша сабағымызды жалғастыратын боламыз. Exercise 20, read and circle. 20-шы жаттығуда тапсырманы оқыңыз және дөңгелектеңіз дейді. Then listen and check. Сосын тыңдаңыз және тексеріңіз. Мұнда мәтін берілген, сол мәтін бойынша астында тапсырма берілген екен. Мәтінге мұқият назар аударамыз. Dear Diary, I am in my room now. And I am listening to music. Қымбатты Diary, мен бөлмемдемін қазір дейді. Және мен музыка тыңдап жатырмын дейді. Яғни I am listening, яғни to be етістігіне және етістікке ing жүргізуіне жалғанып тұр. Сондықтан біз present continuous tense'ді әрмен қарай жалғастырып жатырмыз. Mom and dad are in the living room. Анам және әкем қонақ бөлмеде дейді. They are watching TV. Олар теледидар көріп жатыр. Liam is reading a book. Liam кітап оқып жатыр. And Charlie is sleeping. Және Charlie ұйықтап жатыр дейді. On the sofa, яғни диванда. Nanny isn't watching TV. Nanny теледидар көріп жатқан жоқ. She's in the garden. Ол бақшада. She's picking flowers for her room. Ол өзінің бөлмесіне гүл теріп жатыр. Everyone is very happy today. Love, Lily. Мұнда барлығы бүгін өте бақытты дейді. Және сәлемнен Лили дейді. Лили хат жазған екен. Астында сөйлемдер берілген. Lily is listening to music and running. Яғни Лили музыка тыңдап жатыр ма, әлде жүгіріп жатыр ма дейді. Мәтінге қарасақ, listening to music, музыка тыңдап жатыр Лили. Екінші сөйлем. Mom and dad are sleeping or watching TV. Мамасы және әкесі ұйықтап жатыр ма, әлде теледидар көріп жатыр ма? Яғни watching TV, теледидар көріп жатыр, қонақ бөлмеде. Liam is singing or reading. Liam ән айтып жатыр ма, жоқ әлде оқып жатыр ма? Мәтінде Liam is reading a book дейді. Яғни бізде reading дегеніміз дұрыс, Төрт. Charlie is sleeping, eating an ice cream. Charlie ұйықтап жатыр ма, әлде балмұздақ жеп жатыр ма? Charlie is sleeping. Sleeping болады. Nanny Rose is fishing or picking flowers. Nanny Rose балық аулап жатыр ма, әлде гүл теріп жатыр ма? Nanny Rose, мәтінде гүл теріп жатыр деп айтылған. Өзінің бөлмесіне гүл теріп жатыр. Яғни picking flowers болады. Exercise 21. Complete the sentence with and or but. Яғни сөйлемдерді толықтырыңыз дейді. And дегеніміз және деген сөз, or дегеніміз немесе деген сөз, және but дегеніміз бірақ деген сөз. Осы сөздерді қолдана отырып, сөйлемдерді аяқтаңыздар дейді. Everyone had cola, but I had just water. Барлығында кола бар дейді. Бірақ менде ғана су бар дейді. Яғни but дегеніміз бірақ деген сөз. Екі сөйлем бір-біріне қарама-қарсы келген кезде but деген сөзді қолданамыз. The second sentence. Do you want meat or fish for dinner? Кешкі ас үшін сен балықты қалайсың ба, әлде етті қалайсың ба дейді. Fish дегеніміз балық, meat дегеніміз ет. Or дегеніміз, яғни екі зат есім қатар келген кезде, әлде ет па, әлде балық па, немесе деген сөз. Осындай жағдайда немесе екі суретті қатар келген кезде, сондай жағдайда біз or деген конструкцияны қолданамыз. The third sentence. Is Blackie your pet dog or your pet cat? Blackie сенің итің бе, әлде сенің мысығың ба дейді. Демек, үшінші сөйлемге or'ды қоямыз. Төртінші сөйлем. Is your birthday on Friday or on Saturday? Сенің туған күні жұма күні ма, әлде жексенбі күні ма дейді. Төртінші сөйлемге де or деген конструкцияны қоямыз. Бесінші сөйлем. Қайрат and болады ол жерде. Dana are here. Қайрат және Dana осында дейді. Алтыншы сөйлем. I didn't like the burgers, but
The cake was yummy. Мен бургерларды ұнатпаймын дейді. Бірақ, but дегеніміз бірақ торт дәмді болды. Exercise 22, let's sing. 22-ші жаттығуда spring, яғни көктем туралы, summer жаз туралы, autumn күз туралы, winter қыс туралы өлең шумақтары берілген. 23-ші жаттығуда осы өзіңізге ұнайтын сүйікті жыл мезгілін таңдап, соны мына жерге өздеріңіз толықтырасыздар. Мен мына жерге summer'ды таңдадым. Summer is here, lots of fun. I am eating an ice cream with everyone. Өзіңіздің сүйікті жыл мезгіліңізді таңдап, бос орындарға толтырасыздар. Сосын сол таңдаған жыл мезгіліңізге байланысты сурет саласыздар. 24-ші жаттығу My Neighborhood, яғни менің көршім деген ойын берілген. Complete the map, картаны толықтырыңыздар. Ол үшін нұсқаулыққа қараңыздар. Draw a sport center in 1D. Бірінші қатардың D бағанына спорт орталығының суретін салыңыздар дейді. Екіншісінде Draw a park in 3B. Үшінші қатардың B бағанына парктың суретін салыңыздар. Үшінші сөйлемде Draw a skating rink in 2C. Екінші қатардың S бағанына мұз айдынын саласыздар. Төртте Draw a cinema in 1A. Бірдің А бағанына кинотеатр салыңыздар. Мінеки балалар, сабағымыз осымен аяқталды. Аз да болса пайдам тиген болса, өте қуаныштымын. Лайк басып қойыңыздар және каналға тіркеліңіз.